Қайырлы таң, мөлдір, қайырлы таң. Рахмет, әріптестер. Мен бүгін Жетісу паркіне келдім. Себебі мұнда екі күннен бері қаладағы музыкалық мектептердің бірі қала тұрғындары мен қонақтарға пианиноны тегін үйретіп жатыр. Міне мұнда менен басқа екі оқушы және екі мұғалім бар. Кешіріңіз, сұрақ қойсам. Жалпы бүгін білуімше екі күн осында тұрсыздар, иә? Келушілер көп пе? Иә, бізге келіп көріп жатқандар көп болды. Барлығы келіп ойнап көріп жатыр, ырза болып қайтып жатқандар да көп. А мүлдем музыкадан хабар жоқ адамдар кездесті ме? Иә, ондайлар да болды. Олардың өздері кем дегенде 7 нотаны ойнап, 7 нотаны үйреніп соларды кетіп жатыр. Тамаша. Енді осындай жалпы шараларды қаншалықты жиі ұйымдастырып тұрасыздар? Біз осындай тегін сабақтарды өзіміз мектепте күніге береміз. Бірақ мынадай ашық ауада, ашық жерде бірінші рет көріп жатырмыз. Бізге барлығы ұнады. Ойымызша келешекте тағы да осындай сабақтарды өтетін боламыз. Жақсы. Барлығымыз білеміз, әдетте осындай шаралар жарнама үшін жасалады. Ал сіздердің мақсаттарыңыз қандай? Біз осы біз осыны ең бастаған кезде біздің мақсат жарнама емес, біздің мақсат халықты музыкаға баулу болып келді. Өйткені халықпен етене жұмыс жасау, өйткені музыка ешкімге тәуелді болмау керек, ол тәуелсіз. Жақсы, тамаша. Енді мысалы делік, мына демалушылар арасында осы күйсандықты жақсы меңгерген адам бар делік, олар келіп инструменттеріңізді қолдануға рұқсат па? Иә, әрине. Өйткені олар келіп ойнаса біз ештеңе демейміз. Өйткені олар тек қана өздеріне өздерінің көңіл күйін көтермей, жанындағы адамдардың да көңіл күйін көтеретін болады. Өйткені әдемі әуен бәріне ұнайды. Жақсы, түсінікті. Рахмет сізге. Енді сізге бір қолқа салғым келіп отыр. Арнайы Таңшолпанның көрермендеріне арнап бір жақсы композицияны ойнап берсеңіз. Мархабат. Көрермен, біздегі көңіл күй міне осындай, музыкада шек жоқ деген рас, үйде болсын, түзде болсын, ол жүректен шығып жүрекке жетеді. Егер сізде үйренемін десеңіз, міне Жетісу паркінде келсеңіз болады. Ұстаз осында 15:00-ге дейін сабақ береді. Күндеріңіз жақсы өтсін. Ал әріптестер, кезек өздеріңізде. Рахмет, көп-көп, мөлдір.